Түркістан облысында эпидахуал күн санап нашарлап барады. Соңғы аптада науқастар саны күрт көбейгендіктен инфекциялық төсек орындар саны артты. Ал Қарағанды облысында індет жұқтырғандардың 99% екпе алмағандар, дейді мамандар. Айнұр Ақбаева елдегі эпидахуалды тарқатып айтады. Түркістан облысында соңғы тәулікте 103 адам ковидке шалдығып, 1000-нан аса тұрғын инфекциялық ауруханаға жатқызылған. Науқастардың басым көпшілігі пневмония жұқтырса, 52 адам жағдайының ауырлығына байланысты жансақтау бөлімінде ем қабылдауда. Өңірде карантиндік шектеу шаралары күшейтіліп, демалыс күндері ашық және жабық базарлардың, сондай-ақ қоғамдық көліктердің жұмысы тоқтатылды. Екі апталық тіркеулімді алатын болса, коронавирус инфекция жағдайы 664 жағдайға өскен, 505-тен 1169-ға. Және пневмония аурушандығы 196-тан 234 жағдайға дейін өсті, яғни 38 жағдайға өскен. Бұл ең алдымен дельта вирусының таралуымен байланысты. Осы жағдайға алаңдаушылық білдірген мамандар облыс тұрғындарына тездетіп екпе алу қажеттігін ескертуде. Бүгін күнге дейін өңірге 607 мың доза вакцина жеткізіліп, 516 мыңдай адам алғашқы компонентін қабылдаған. 128 егу пункті жұмыс істеп тұр. Вирус жұқтырған жағдайда медицина қызметкерлері айтып отыр, что жеңіл өтеді деп, қиын әсері болмайды, байсаға жатпайсыз деген сияқты. Сондықтан алдын алу мақсатында өзім, мен бүкіл семья мүшелерінің барлығы салдырып қойды. Бүкіл әлемдік вакцина болған екен, сеніп келіп отырмыз, салдырмыз. Қарағанды облысында да провизорлық орталықтарға түскен науқастар саны көбейді. Қазір коронавирус жұқтырған 2000-нан астам адам ем қабылдап жатса, 89 науқас жансақтау бөлімінде жатыр. Мамандар қауіпті дертке шалдыққандардың 99% екпе алмағандар екенін айтады. Ал Жамбыл облысында ковидке қарсы екпе алғандардың саны 300 мың адамға жуықтады. Бүгін Тараздағы ең ірі еңбек ұжымдарының бірі жаппай вакцина салдырды. Бір тәулікте бас аяғы 70-ке жуық зауыт жұмысшысы екпе қабылдады. Коронавирустық пандемияға қарсы вакциналар салып жатырмыз. Данный момент қазір Жамбыл гипс организациясында салдық. 70 адамға салынды. Бізде қазір вакцинаның жағында Спутник и Синовак, Казвак, осы түрлері бар. Атырау облысында 130 мыңға жуық тұрғын індетке қарсы екпе салдырған. Өңірде жұмысшылар арасында да коронавирусқа қарсы антидене қалыптастыру қарқынды жүргізілуде. Бүгінде теңіз кенішіндегі 39 мыңға жуық жұмысшы коронавирус инфекциясына қарсы вакцинаның бірінші компонентін алған болса, екінші компонентін 22 мыңдай жұмысшы салдырған. Айнұр Ақбаева, Қуанша Бұлов, өңірлердегі тілшілердің көмегімен.